Туризм әлемдік бизнестің қызмет көрсету саласының 30% құрап отырған үлкен индустрия. Жер шарында әр күн сайын 3 миллион адам алыс жақынға саяхат қаттанады екен. Ал ең қызығы және қуанарлығы әлемді шарлаушылардың саны жыл сайын 100 миллион адамға артып отырады екен. Мен қазір Алматыдағы Абай көшесін бойлап келе жатып, 10-нан астам туристік агенттіктердің кеңсесіне көзім түсті. Бұл дегеніңіз туризм саласында кәсіп ашу өте табысты деген сөз. Ассалаумағалейкум көрермен, бұл қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан, біз бастаймыз. Сонымен табиғатынан қыдырғанды жақсы көретін қазаққа тағы бір кәсіптің қырсырын айтайық. Соңғы жылдары әр қалада, әр ауданда турфирмалар көптеп ашылып жатқанына куәсіздер. Бүгін біз сіздерге 10 минуттың ішінде турфирма ашудың ең тиімді жолдары мен қарапайым заңдылықтарын түсіндіретін боламыз. Үш қаланы офис аштық. Себебі минус деген компанияларда, мен көрген компанияларда жоқ дегенде 1-2 қалада офистар болатын. Мен әркім көрген нәрсесімен жұмыс істейді ғой. Алматыдан, сосын Астанадан, Шымкенттен офис аштық. Сол компаниялардың деңгейінде жұмыс істеймін деген арманым болғандықтан солай бірден сол үш компания аштық. Алғашында біздің компанияда енді 4 адам жұмыс істеді. Әбдісамат бұл кәсіпте табыс бар екенін ерте түсінген жанның бірі. Жастығына қарамай тәуекелге барды, есесіне қазір бұл саланың есігін аша алмай жүргендерге жол нұсқайтындай жағдайда. Егер сіз турфирма ашуды ойлап жүрсеңіз, мына 7 қағиданы жадыңыздан шығармаңыз. Бірінші, өзіңіздің болашақ кәсібіңіздің төл құжатына өте мұқият болыңыз. Себебі бұл кәсіпте құжаттан қате кетуі үлкен шығындарға келеді және адамдардың өміріне қауіп төнуі мүмкін. Екінші, міндетті түрде ыңғайлы жерде орналасқан кеңсеңіз болуы керек. Үшінші, сіздің кәсібіңізді төрге сүйрейтін негізгі күш білікті мамандар. Осы жағын реттеп алуыңыз керек, сапасыз қызметкермен бұл кәсіпте алысқа бармайсыз. Одан кейін әрине жарнама туристік бизнестің ең негізгі тетігі, негізгі қозғаушы күші. Сосын, әрине әлеуметтік желімен жұмыс жасауды да ұмытпаңыз. Жарнамадан бөлек, әлеуметтік желіде өз нысаныңыздың атынан өте белсенді болсаңыз, сізге көмегі көп тиері анық. Және алтыншы қағида, сапарлап бара жатқан өз клиентіңізге арналған сыйлықтардың болуы. Есіңізде болсын, шын көңілмен берілген сыйлық тұтынушыны көбейтеді дейді мамандар. Сондай-ақ, ең бастысы, осы айтылғандардың нәтижесін көре біліңіз, сезе біліңіз, бәрін болжай біліңіз. Сонда сіз туризм саласының білікті кәсіпкеріне айналып, шыға келетін шығарсыз. Бұл 7 қағиданы бағдарламаның басында айтып алайық дедік. Ары қарай осыдан өріп әкетейік. Сонымен бұл саланы кәсіп бастамай тұрып бір жылдай егжей-тегжейлі зерттеу керек. Біліміңіз толықты дегенде, орнықты, жайлы орын іздейсіз. Жалғалудың өзі жаныңа рахат сыйламайтын тірлік екенін білесіз. Бірақ кәсіп үшін қандай тәуекелге бармайсың? Алматының өзінде мысалы 1000-ға тарта турфирма бар. Әр турфирмаға барып көрсеңіз, олардың кеңселері жоқ дегенде 4-5 3 бөлмелі. Сіздің офисіңізде де кеңсеңізге де адамдар қарайды. Егер кішкентай болса, адамдардың келуі, сіздің қызметіңізді алуы төмендейді деген ойда болады. Сондықтан жақсы офис болу керек, ал ол жақсы офистардың өзі қаланың орталықтарында мысалы өте қымбат, мысалы 200 мыңнан 300 мыңнан 500 мыңға дейін аралығы. Одан да жалға. Иә, жалға. Орташа бағасын білдіңіз. Жалға кеңсе алғаннан кейін сізге ең басты мәселе білікті мамандар табу болады. Құдайға тәубе, соңғы жылдары ішкі және сыртқы туризмді бүге шүгесіне дейін білетін бір буын оқуын бітіріп жұмысына кірісті. Демек, бұл жағынан сізде қиындық болмауы керек. Туристке не керек екенін біледі. Соған байланысты, соған тартатын құпия сөз дейді ме, кодовое слово дейді былай айтқанда. Сондай сөздерді ойлап табады да. Мысалға күйіп баратқан торлар деген, мысалға әртүрлі тарту жолдар бар да, мысалға соңғы 10 орын қалды, мысалы акция болып жатыр, осыған ілініп қалыңыз деген сияқты. Осындай бағада бұл баға бұрын соңында осы жылда болмаған деген сияқты әртүрлі мысалға сөздер арқылы тарту. Сол сөздерді жазатын болса, бағанағы желілерге адамдар міндетті түрде қызығады.
Абдусамат басқаратын бұл турфирма негізінен өз тұтынушыларына мұсылман елдеріне жолын ұсқайды. Яғни халал туризммен айналысады және сол арқылы табыс табады. Нақты мақсаты, жоспары, ұстанымы бар. Құрылғалы бергі 2 жыл ішінде жеткен табыстары туралы біз сіздерге қазір жақсылап әңгімелейтін боламыз. Турфирманың табысты кәсіп екенін айттық. Жалға алу бағасы мен мықты мамандардың қандай болатынын айттық. Енді нақты табысын есептейікші. Біріккен араб әмірліктерінде мысалы $250 барып қайтуға болады да. $250 деген бүйтіп қарасаңыз 75, мысалы 80,000 теңге. 80,000 теңге біздің Қазақстанның өзіне демала алмайсың былай қарағанда да. Ал сен 80,000 теңгеге, 80,000 теңге оған барып қайту билеті, қонақ үйі, таңғы тамақсызды күтіп алатын, шығарып алатын, бағана трансфер дейді, визасына дейін кіріп тұр бүйтіп қарасаңыз да. Біріккен араб әмірлігін Турцияны көріп қайту мүмкіндігі ол кез келген адам қызығады да. Біздің компаниядан айына мысалға 50-60 жүздеп мысалға турларды алатын кісілер бар. Қарасаң, солардың барлығы егер біз жақсы қызмет жасайтын болсақ, ол біздің тұрақты клиентімізге айналады. Туризм саласының тіс қаққан мамандары турфирмасын дөңгелетіп әкету үшін жарнаманың маңызы зор деп санайды. Сонымен зерттеу бойынша былай екен. Қазіргі таңда газет журналға берілетін жарнама өз-өзін 10% ақтайды екен. Демек тиімсіз. Телеарнаға берілетін жарнама да өз құнын осы 10%-дық деңгейде ғана кіріске айналдырады. Көшеде жүріп жарнама қағазын тарату да аса тиімді емес. Бұл саланың отымен кіріп күлімен шыққандардың пайымдауынша әлеуметтік желідегі жақсылап жасалған бір жарнаманың өзі жоғарыда айтылғандардан асып түседі екен. Әлеуметтік желінің ыңғайлы тұсы көп әрине. Біріншіден, ол жерде өзің жарнама орналастыратын болғандықтан білікті менеджер іздеп әуре болмайсың. Екіншіден, әлемдік әлеуметтік желіде өзіңе ғана тиесілі парақшаң бар. Ең бастысы ол тегін. Міне, бұл кәсіптің бүгіні мен ертеңі тек жарнамаға байланып қалған. Мықты жарнамашы болсаң, сенің көретін нәпақаң да 100 еселенеді. Еңбек еткенге ғана құт болатын кәсіп бұл туристік бизнес дегеніңіз. Сіз ақпарат беретін болсаңыз, жақсы бағанағы кодовый слово деп айттым ғой, жақсы адам тартатын жақсы сөздермен жазып адам тартсаңыз, айына мысалы бір тур емес, сіз кем дегенде 5-6-10 тур сатасыз да. Тек қана бұл жерде бір ғана адам бармайды ғой, турларға кем дегенде 2 адам барады. Мысалға ерлі зайыпты немесе досымен бірге 2 адам шығарды, $1600 сатылды. Арадан басын мысалға енді біз $150-$200 мысалға адам басына көреміз негізі. Енді біз қарапайым тілмен қайырайық. Сіз турфирма ашқаннан кейін турист қабылдауға мүдделі елдердің өкілдері сізге қоңыраулата бастайды. Яғни олар өз пакеттерін ұсынады. Сіз олар ұсынған пакетке $200 ақша қосып, жақсылап жарнамасын жасап, клиент тауып ұшаққа мінгізесіз де шетелге ұшырып жібересіз. Тұтынушыңыз да риза, сіз де ризасыз. Экспо 2017 көрмесін шетелден қанша турист жинайды деген сауал қазір еліміздің тур бизнесінде жүргендердің барлығын алаңдатып тұр. Оның үстіне жаз кезі әлем адамдарының қанатын қомдап, қашық жерлерге қамдана бастайтын шағы. Туризмде бізде мысалға қыс айында, осы қыс мезгілінде, мысалға желтоқсан, қаңтар айларында сол кезде мезгілі жақсы, мысалы пайда түсіретін сезон дейді, бағана сезон кезі. Одан кейін бар мына қажылық маусым мен жыл сайын мысалға Құрбан айттан 10 күн алдын Сауд Арабия елінің Мекке қаласына кетеді. Біз әр бағдарлама сайын кәсіпкерліктің міндетті шығындарын есептейтінбіз. Туристік кәсіпте де шығын бар. Солардың ең негізгі үшеуіне тоқталайық. Көрнекті, жақсы жерде орналасқан кеңсе ақысына айына 200 мың теңге төлейсіз. Қарамағыңыздағы 2 қызметкердің жалақысын 300 мың теңге деп есептейік. Жан жақты жарнамаға 100 мың теңге жұмсайсыз. Енді қосайық, сіздің турфирмаңыздың бір айлық орташа шығыны 600 мың теңге. Ал егер жақсы жарнама жасап, бірінен соң бірін тұтынушы тарта білсеңіз, бұл шығынды турпакет сатып алған 4-5 адамның қаржысымен ақ жауып тастайсыз. Ар жағындағы табысы сіздің өз игілігіңіз. Осы кәсіпті бастаған кезде ең бастысы адамда өз-өзіне деген сенім болу керек. Одан кейін сенімнен кейін керек нәрсе ол идея дейді ғой. Идея. Егер әрбір бизнесмен басшы бағана бизнес бастайтын кісі егер өзінде идея болмайтын болса, ол бағана компаниясы бизнесте алдағы уақытта үлкен жетістіктерге жетудің өзі өте қиын да.
Үшінші сабыр. Әрине, табыс дегеніміз үлкен еңбектің нәтижесі. Еңбек дегеніңіз уақытты дұрыс жұмсаудың кепілі. Қазақстандағы түрлі шипажайлар мен сұлу өлкелерге турлар ұйымдастыру бағытын кәсіп қылсаңыз да, маңғаз қазақты мәрмәр теңізіне ұшырып жіберсеңіз де, ол үлкен еңбек екенін біліңіз. Ең бастысы, талпынсаң, бастап көруге болатын кәсіп екенін аңғарған шығарсыз. Бұл аптаға айтарымыз да осы болатын, сапар кеселеріңіз ортаймасына ағайын.